Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында биылғы 30 наурыз бен 5 сәуір аралығында барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысын уақытша тоқтату туралы шешім шығарылды. Батыс Қазақстан облысында 19 түрлі әлеуметтік маңызды азық-түліктің бірнеше айға жеткілікті қоры бар. Орал қаласының мамандандырылған әкімшілік соты төтенше жағдайды бұзғаны үшін 2 әйел мен 6 ер адамды 3 күннен 10 күнге дейін әкімшілік қамауға алды. Қауіпті індеттің таралуына жол бермеу мақсатындағы карантин талаптары күшейтіліп жатыр. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларының тұрғындарына бей-берекет үйден шығуға тыйым салынды. Бүгін премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен президент жанындағы мемлекеттік комиссияның селекторлық отырысы өтті. Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында биылғы 30 наурыз бен 5 сәуір аралығында барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысын уақытша тоқтату туралы шешім шығарды. Бұл жайында үкіметтің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Елдегі төтенше жағдаймен екі үлкен шаһарға енгізілген карантин талаптары күшейтілді. Премьер-министр Асқар Мамин бастаған мемлекеттік комиссияның шешімімен наурыздың 30-нан сәуірдің 5-іне дейін Елорда мен Алматыда барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмыстары уақытша тоқтатылады. Бұл ел ішінде COVID-19 инфекциясының таралуын азайту мақсатында қабылданып отырған шара. Тек орталық мемлекеттік органдар, әкімдіктер, құқық қорғау органдары, денсаулық сақтау ұйымдары, бақ, азық-түлік дүкендері, дәріханалар мен тіршілікті қамтамасыз ету ұйымдары бекітілген режимде жұмысын жалғастыра береді. Сондай-ақ наурыздың 28-нен бастап карантин жарияланған Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында адамдардың бей-берекет жүруіне шектеу қойылады. Тек азық-түлік, дәрі-дәрмек алуға немесе жұмысқа бара жатқандарға ғана рұқсат бар. Сондай-ақ қала тұрғындарына адам көп жиналатын жерлерде көшеде жүру көп болмайды. Ал қоғамдық көлік қозғалысына да шектеу қойылады. Егер көшеде 3 адамнан көп жиналса, жауапқа тартылады. Кәмелет жасқа толмаған балаларға ата-анасы сыртта жүруге тыйым салынды. Карантиннің қатаң талаптарына көнбегендер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Көшелерді полиция патрулі бақылауға алады. Мысалы, Үндістан елінде коронавируспен күрес талаптарын сақтамай жүрген азаматтарды полиция таяқпен қуып үйлеріне қайтарып жатқан жайы бар. Қоғамдық көлікте жүрудің өзі қауіп төндіріп отыр. Бүгін мәлім болғанда Елордада нөмір 1-ші автобус паркінің қызметкері коронавирус жұқтырған адаммен байланыста болғаны анықталды. В ходе мониторинга выявлено, что работник автобусного парка номер 1. Номер 1-ші автобус паркының қызметкері коронавирус жұқтырған адаммен байланыста болғаны анықталып отыр. Қызметкерлер мен жолаушылардың қауіпсіздігі үшін автопарк карантинге жабылды. Автопарк пен автобустарға дезинфекция жасалды. Қызметкерлер мен жақын қарым-қатынаста болғандардың бір бөлігі стационарға жатқызылса, қалғандары үй карантинінде. Бүгіннен бастап Елордада жолаушыларға автобустың алдыңғы есігі арқылы кіруге тыйым салынды. Жүргізушілер отыратын жер арнайы лентамен қоршалды. Қолма-қол ақша төлеуге болмайды. Тек картамен немесе СМС төлемдер ғана қабылданады. Сондай-ақ наурыздың 28-ден бастап Елорда маңында бірқатар ауылдарға қатынайтын автобустардың қозғалысы уақытша тоқтатылды. Ал елімізге шетелден оралып жатқан туристтер де коронавирустың таралуына себепші болып отыр. Себебі олар жол бойында ұшақта жұқтырып алып жатыр. Сыртқы істер министрлігі жыл басынан бері шетелге саяхатқа шықпауға ескерту жасалғанымен қазақстандықтар арзан жолдамаға қызығып шығып кеткен деп отыр. Министрліктің хабарлауынша әлі де көп деген қазақстандық шетелдерде қалып қойған, көбісі өз еркімен Еуропа мен ақшта қалған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы Елордадан. Өздеріңізге мәлім, 26 наурызда кешкісін коронавирустан бір адам қайтыс болды. Ол 24 жастағы әйел. Марқұм Ақмола облысының тұрғыны, Алматы мен Шу қалаларында қонақта болған екен. Наурыздың 25 күні таңда ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Кеше, яғни 26 наурызда көз жұмды. Елімізде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны артып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше қазір 125 адам жұқтырды. Бүгін, яғни 27 наурызда Атырау облысында 3 оқиға тіркелді. Сонымен Нұр-Сұлтан қаласында 60 адам, Алматы қаласында 48 адам, Қарағанды қаласында 4 адам, Жамбыл облысында 3 адам, Атырау облысында 3 адам, Шымкент қаласында 2 адам, Алматы облысы, Ақтөбе облысы, Солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облыстарында бір-бір адамнан анықталса, Павлодарда 2 адам тіркеліп отыр.
Өкінішке орай, елімізде қарқында пара жатқан COVID-19 инфекциясы тағы бір аймақта тіркелді. Атырау облысында 3 адам індет жұқтырғаны мәлім болды. Ал күні кеше қазақстандықтар қаралы хабар алды. Ақмола облысының 64 жастағы тұрғыны коронавирустан көз жұмды. Бүгін облыстың денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сүлен Ілиясов толығырақ мағлұмат берді. Причина смерти – тотальная двухсторонняя пневмония. Өлім себебі – екі жақты пневмония, тыныс алудың қиындауы, қант диабеті, гипертониялық ауру және артеросклероз фонындағы сепсис. Пневмонияның себебі – коронавирус. 64 жастағы әйел 25 наурыз таңғы сағат 7-де ауыр халде облыстық ауруханаға жеткізілген. Денсаулық сақтау басқармасының басшысының айтуынша, марқұм шетелге шықпаған, бірақ Алматыдан құдалықтан ауырып келген. С 13 по 17 марта была в гостях. 13 наурыз бен 17 наурыз аралығында Алматы мен Шу қалаларында қонақта болған. Науқаспен байланыста болған адамдар анықталып, оқшауланды. Коронавирусқа анализ алынды. Қажетті эпидемияға қарсы шаралар жүргізіліп жатыр. Бүгін әйелді жерлеу рәсімі өткен соң ол тұрған үй толығымен зарарсыздандырылады. Айта кетейік, қауіпті індеттен қайтыс болған азаматша Нұрсұлтан қаласының іргесінде Қосшы ауылында тұрғанды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев марқұмның жақындарына көңіл айтты. Ал коронавирустан көз жұмған әйелмен байланыста болған Алматыдағы адамдар ендігі анықталды. Өңірдің қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Тілеухан Әбілдаевтің айтуынша, қазір марқұммен байланыста болған 6 адам оқшауланып ауруханаға жатқызылды. Ал марқұм көз жұмған Ақмола облыстық ауруханасы Елордада орналасқан. Бүгін ол аурухана бірден карантинге жабылды. Ол жерде байланыста болған адамдар карантинге жіберілді. Орынжайдың барлығына дезинфекция жасалды. Науқастарға келуге тыйым салынды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Оралдық төтенше жағдай қызметінің мамандары қауіпті вирустың қала аумағында таралмауы үшін арнайы дезинфекциялау жұмыстарын жүргізді. Жеке құрамның 20 маманы Мәншік Мәметова, Назарбаев даңғылы мен Пугачев аялдамасына дейін жаяу жүргіншілер жолы адам көп шоғырланатын барлық аумақта тазалық жұмыстарына атсалысты. Сала мамандары облыстың штабтың бекіткен кесесіне сәйкес аталмыш жұмысты жалғастыратынын айтады. Жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, өрт сөндіру қызметінен 20 жеке құрам бөлініп, Назарбаева даңғылын вирусқа қарсы дезинфекциялық шараларын жүргізу жұмыстары жүргізіледі. Жеке құрам 20 кісі бөлінді. Осы жұмыстар Мәншік Мәметов көшесінен Пугачева көшесіне дейін, Назарбаева көшесінен жаңа барлық адам көп жиналатын жерлерде, көшеде орналасқан барлық мысалға отырғыштар бар, солардың бәрін жаңағы адам қай жерге адам мысалға мына көшеде қол ұстау мүмкін немесе жаңағы қай жерде көп шоғырланады, сол жерге жаңағы дезинфекциялық шаралар жүргізіледі. Батыс Қазақстан облысында 19 түрлі әлеуметтік маңызды азық-түліктің бірнеше айға жеткілікті қоры бар. Бұл туралы төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен жергілікті атқарушы органдар тарапынан қабылданған іс-шаралар туралы брифингте Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков айтты. Қала әкімі Абат Шыныбеков атап өткенде, мемлекет басшысы және облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Орал қаласында төтенше жағдай кезінде шұғыл әрекет ететін штаб құрылып, 5 бағытта жұмыс жүргізуде. Соның бір бағыты азық-түлік бағасына мониторинг жасау. Қала әкімдігінің мамандары, облыстық басқарма басшылары және волонтерлар күнделікті барлық дүкен, супермаркеттер мен базарларда бірінші кезектегі қажетті тауарлар бағасына мониторинг жүргізуде. Облыс бойынша 19 түрлі әлеуметтік маңызды азық-түліктің бірнеше айға жететін қоры бар. Ешқандай әлеуметтік маңызды азық-түліктің дефициті қазір жоқ. Сонымен бірге мемлекеттік органдармен облыстың аумағында орналасқан барлық сауда нүктелерін тиісті азық-түлік тауарларымен қамтамасыз ету үшін негізгі қорларға мемлекеттік бюджеттен де қаржы бөлініп, тиісті запас қорлары жасақталып жатыр. Жағдайға байланысты Оралда 200-ден аса сауда және қызмет сандары жұмысын тоқтатты. Қазіргі уақытта өңірдегі эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Қала және облыс аумағында коронавирус инфекция тіркелген жоқ. Бүгінгі күні 26 адам провизорлық стационарда, 53 адам үй карантинінде, 133 адам жалпы бақылауда. Қаланың санитар-эпидемиологтары әуежай, теміржол вокзалында келушілерді тепловизор құралымен тексеріп, анкета толтыруда. 20 наурыздан бері Орал қаласында 3000-нан аса адам келген. Бүгінгі таңда бір-бірімізден азамат жақын жуық азаматтарымызбен, әріптестерімізбен, көшедегі азаматтармен қарым-қатынасымызды шектеуімізде. Сауда орталықтарында кезектіліктің
тиісті талаптарын сақтауымызды, қарапайым санитарлық гигиеналық шараларды үйде, қоғамдық орында сақтауымызды күнделікті әдетке айналдыруымыз керек. Өзіміздің айналамызға осыны күн сайын үйретуіміз керек деп ойлаймыз. Жалпы 221 сауда және қызмет нысанының жұмысы тоқтатылды. Қала аумағындағы 54 ауладағы алаңдар жабылды және бүгіннен бастап қалалық мәдениет және демалыс саябағы жабылды. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің нұсқауымен аумағы 2000 шаршы метрден төмен сауда орындарының жұмыс уақыты шектетілді. Бұл 1200 дүкен мен қоғамдық тамақтану орындары, супермаркеттер мен азық-түлік дүкендері. Яғни олар 9:00-ден бастап кешкі сағат 21:00-ге дейін жұмыстарын жалғастыра алады. Дегенмен талапқа бағынбай отырғандар да бар. Бұл туралы қалалық полиция басқарма басшысы бірінші орынбасары полиция майоры Жантемір Иманалиев баяндады. Жастар саясаты мәселелері басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұрқат Ораштың айтуынша, батыс қазақстандық волонтерлар қазіргі уақытта өтініш берген мұқтаж жандарға азық-түлік жеке қорғану құралдарын жеткізуге белсенді жұмыс атқаруда. Бүгінге дейін 437 отбасыға көмек берілген. Сондай-ақ волонтерлар бетперделер тігуді қолға алды. Осы уақытқа дейін еріктілер 15 мыңнан аса тұмшалар дайындап таратқан. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қазақстан Республикасының аумағында төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты уәкілетті органдар өкілдерінен құралған комиссия Орал қаласында ойын-сауық ғимараттары мен дүкендерінде төтенше жағдай талаптарының сақталуын тексеруді тоқтатпақ емес. Осылайша қалада тек 2 күн ішінде 2020 жылдың 24-25 наурызында Орал қаласының мамандандырылған әкімшілік соты Қазақстан Республикасындағы төтенше жағдайды бұзғаны үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы 12 істі қарады. 12 іс бойынша 2 әйел адам мен 6 ер адам 3 күннен 10 күнге дейін әкімшілік қамауға тартылды. Қалған тұлғаларға отбасы жағдайы байланысты түрлі себептермен 10 айлық есептік көрсеткіштегі айыппұл салынды. Ал 27 наурыздағы жағдай бойынша 25 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Батыс Қазақстан облысы соттарымен 27 наурыз 2020 жылға 25 тұлға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 476 бабының 6 тармағымен әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Соның ішінде 14 тұлғаға қатысты қамаққа алу жазасы белгіленсе, 11 тұлғаға әкімшілік айыппұл салынды. Ғаламтор жылдамдығының төмендігіне байланысты қиындықтар туындауы мүмкін. 6 сәуірден бастап мектеп оқушылары қашықтықтан оқуға көшірілмек. Бұл туралы бұған дейін Білім және ғылым министрлігі хабарлаған болатын. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі қашықтықтан оқыту бойынша арнайы жұмыс тобын құрды. Оның құрамына қашықтан білім беру саласында жұмыс істейтін Білімленд, Дерин.онлайн, Күнделік, Юнивер, Платонус, EduPage, Bill, BTS Education, YouStudy және AGS сияқты ұйымдардың өкілдері, және педагогтар, әдіскерлер, мектеп директорлары, директорлардың оқу ісі жөніндегі орынбасарлары және жоғарғы оқу орындарының проректорлары енген. Қазір оқушыларға тапсырмаларды беру, олардың орындалуын тексеру, бағалау және кері байланысты қамтамасыз ететін ақпараттық жүйелерді енгізу қарастырылуда. Білім алушылар бейне сабақтарға қатысып тапсырмалар алып, қажет болған жағдайда педагогтердің өз сыныбымен онлайн талқылау, бағалау бойынша немесе видео стриминг сервистерін пайдалана алуын қамтамасыз ететін жүйелерді іске қосуда көзделген. Қазіргі таңда Білім және ғылым министрлігі мен оқушылар мен мұғалімдер үшін пайдаланылатын білім ресурстары ұсынылды. 6 апреля школы начнут 4-й. Қашықтықтан өткізілетін сабақ әдеттегідей 40 минут өткізілетін сабақ емес. Осындай сын сәте бұл мәселелерге ата-аналар түсіністікпен қарап, балаларға жаңа форматта оқу материалдарын игеруге көмектесулерін сұраймыз. Бұл ресурстар тегін. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің тапсырмасына сәйкес Балапан қазақ тілінде және Еларна орыс тілінде сабақтар көрсетеді. Қазіргі таңда аудандық және қалалық білім беру бөлімдерінен түскен ақпаратқа сәйкес оқушылардың, педагогтардың үй жағдайда ғаламторға қосылу мүмкіндігі болғанымен жылдамдықтың төмендігіне байланысты сабақ жүргізуіне қиын туындауы мүмкін. Аталмыш мәселелерді облыс деңгейінде шешу жолдары қарастырылуда. Оралда апатты деп танылған кәріз коллекторын қайта жаңғырту жұмыстары басталды. Бүгіннен бастап мердігер құрылыс компаниясының жұмысшылары апат орнын қазу жұмыстарын қолға алған. Оралдың соқыршек аталып кеткен кәріз құбырын қайта жаңғыртпауға амал жоқ. Өйткені осы уақытқа дейін кәріз құбырларының бойында 20-дан аса апат болып, оның зардабын қарапайым халық көрген болатын. Тіпті осыдан бірнеше күн бұрын Шолқов көшесінде жер опырылып, шаһардың нәжіс суын шығарған кәріз құбыры жарылған еді. Бұдан 12 жыл бұрын шыны пластиктен салынып, 2009 жылы қабылданған құбыр үгітіліп, шіріп кеткен. Бұл құбыр жалғауға, жамауға жарамайды. Сондықтан толықтай қайта ауыстыру қажет. Жоспарланған шаралар бойынша жұмыстар атқарылып жатыр.
Да, конец 17 адан, конец 18 ага дейін напорный құбырлары так ауыстырады. Оның ішінде 1092 метр напорный құбыр. Так, ар жағында өзімен өзі ағатын трубалар 4000 метр. Қыстың қамын жазуыла дегенде маусымның жылы күндерін пайдаланып, құбырларды ауыстырып алмаса болмайды. Әрине жөндеу кезінде бір қатар көше уақытша жабылуы да мүмкін. Жаңғырту жұмыстары қазба жұмыстарымен қатар жет. Бірнеше айға созылатын жөндеу жұмыстары тұрғындарға қолайсыздық тудыратын да жасырын емес. Жөндеу жұмыстарына қазынадан 1 миллиард 200 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл жұмыстар жаз маусымының соңына дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Ал ескі материалдың орнына пластиктен жасалған құбыр қайта орнатылмақшы. Айным Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Тасқалалық Рысқали Давлетов есімді ақсақал жақында қоныс тойын тойламақ. Ақсақал мен оның жанұясы облыс орталығында орналасқан екі бөлмелі баспананы кезек күтпей Пәтерхаус кооперативінің арқасында сатып алған. Баспананың иелері қаңтардан кооперативке келген. Аталмыш жанұя екі айдың ішінде армандаған баспанасына қол жеткізіп отыр. Тасқала ауданының тұрғындары Рысқали мен Сара Давлетовтар жақында жаңа баспанасына көшіп келмек. Зейнеткер ерлі зайыптылар осыдан екі ай бұрын Пәтерхаус кооперативінің көмегіне жүгініпті. Мінекей жанұя екі айдың ішінде армандаған баспанасына қол жеткізіп отыр. Бұл үйді біздер мына партия Пәтерхаус арқылы алып отыр кооператив. Алғанымызға уже январдан бастап үш айдың ішінде алдық. Пәтерхаус кооперативі 10 ай бұрын қызметін бастапты. Күні бүгінге дейін кооператив өкілдері 53 азаматқа армандаған пәтері мен көлігін алуға жәрдемдескен. Сала мамандары кооператив Қазақстанның барлық аумағында жұмыстанатындығын айтады. Наши клиенты сами себе выбирают жилье и друг или. Біздің тұтынушыларымыз үйді немесе өзгеде мүлікті өздері таңдайды. Бүгін біздер жаңа құрылысы енді аяқтала келген баспанадан пәтерді сатып алған отбасын құттықтауға келдік. Пәтерхаус кооперативіне қатысты қосымша ақпараттардың баршасын Орал қаласы Жеңіс ықшамауданы 15-1 мекен жайында орналасқан Алмас бизнес орталығынан білуге болады. Мамандар таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс жасайды. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.